Сәлем достар, Али Майнкрафт арнасына қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздердің өмірлеріңізде көрмеген әдемі механиканың қалай жұмыс жасайтынын көрсететін боламын. Ендеше біз бірінші дубовые доскиді аламыз. Біз бұны үшеу және еніне екеу қоямыз. Несіне біреу. Енді біз оның ортасына мешін қоямыз. Және келесіде де дәл солай дубовые доскиді алып, ұзындығын 6 см, енін 1 см қоямыз. Мінекей мен істеп болдым. Және біз бұның ортасына лампа из красного камняны қоямыз. Және де біз тағы да дубовые доскиді алып, дәл осылай екі қатар қылып қойып шығамыз. Енді біз мына мен көрсетіп тұрған жерге редстоуновый повторительді қоямыз. Ал келесі жағына біз редстоуновый компараторды қоямыз. Енді біз бұл жерге раздатчикті қоямыз. Мен қазір редстоуновый пелді қойып шықтым. Енді раздатчикті қоятын боламыз. Мінекей раздатчикті қойып отырмын. Енді біз бұның ортасына біз от шашуды салатын боламыз. Біз от шашуды салған соң, лук арқылы біз нысанаға жәнедегі нысана дегеніміз енді мешен ғой, сол мешенге лукты атып, біз әдемі көрініс көрсететін боламыз. Мен салып болдым. Енді мен сіздерге әдемі көріністі көрсететін боламыз. Мұқият тамашалаңыздар. Мінекей мен қолыма лукты алып алайын. Ендеше мұқият қараңыздар. Мінекей достар, өте әдемі от шашу шықты. Ал достар, сіздерге осы механизм ұнаса, менің арнама лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар. Достар, мен сіздерге қазір осы механизм нәтижесін көрсететін боламын. Ендеше мұқият қараңыздар. Мінекей достар, бізді лук арқылы мешенге атып, біз осылай әдемі от шашу шығардық. Достар, егер де сіздерге осы видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. Достар, сіздер маған тіркеліп, лайк басып кетсеңіздер, мен сіздерге бұдан да қызықты лайфхактар және механизмдерді көрсететін боламын. Сау болыңыздар.